Kazak İslam'dan bas tartsa aspanga uçup damıp ketetin edi deyitin bireyler bar eken. Tipte kebireyler Kazak tanırşıl bolsa osu keremet pop damı bösü örkün dep ketedi eken deydi. Onun barlığı bekir söz. Mınau Hristiyan dinindegilerdin bäri keremet degen ugum ol kate ugum. Ya Amerika mıktı damıgan, Avrupa mıktı damıgan. Bırak Hristiyan dininden nanatın Filipin kanday. Filipin kasındağı körüşüsü Malayziya men salıstırganda mangarasın körmeytinde artta kalgan edi. Sonda bir halıktın küştü, kuvattı boluu onun kaydında ustanuğunda baylanıs demez. En bastısı onun sayasi savattı boluunda. Eğer sayasi savattı halık bolsa, elinde demokratiya ornatsa, mıktı, ilimde, bilimde azamattardı, şınşıl azamattardı birlikke kelse, adil saylau yürgüsse, onda ol el damıydı. Al eğer diktatura jol verse, darabileuşlük jol, darabileuşlük üstemdik alsa, sosun ar karay, әділетсіздік болса, зұлымдық болса, халық соның бәріне көніп отырса, онда ол елде ешқашан жақсылық болмайды. Сондықтан мынау қазақтың осыншама артта қалуының бәрін дін исламға тақайтындарға айтатындығым, ол дін адамдардың жеке бастық шаруасы. Кімнің қандай дінде болуы жеке бастық шаруа, және ол бір мемлекеттің сондай бір керемет гүлденіп көркеюде сол адамдардың тақуа, тақуа еместігіне байланысты емес. Сол мемлекетті ұйымдастырған, мемлекеттік құрылымдарды меңгеріп отырған адамдардың саяси сауаттылығына байланысты. Мысалы, оңтүстік Американы алып айтайық, Латын Америка. Солардың дені жаңа христиандық католиктік елдер. Ал олар дүние жүзі бойынша салыстырған кезде ең артта қалған елдерге жатады. Оларда шіркеу ең көп. Оларда шіркеу жоқ, ауыл жоқтың қасында. Бірақ олар дүниедегі ең сұмдық қылмыстар жүретін. Адам саудасы, жез өкшелік, есірткі, қару жарақ саудасы, химиялық есірткі, осының барлығы былықтары солардан басталады. Ал енді сен соған қарап, христиан діні нашар деп айтайын десең, батыс Еуропа, солтүстік Еуропа, Америка, Аустралия, Жаңа Зеландия, Канаданы салыстырып көр. Олардың жасап отырған дүниесі, мемлекеттің жетіп отырған жетістігі, әділ заң, қоғамдағы бір теңдік, әділеттілік, үздіксіз даму, азаматтар мейлі оның діні қайдан болсын, сырттан келген, босып келген босқын болсын, солардың бәріне адам ретінде тепе-тең қарайтын сондай бір саясаттары дүние жүзінің алдында. Ең мықты ғылымда соларда, ең мықты экономика, финанста соларда. Ең мықты әскери күш-қуатта соларда, ең керемет озық қару-жарақта соларда, ең керемет денсаулық сақтау жүйесі де соларда, ең керемет қамтамасыз ету, қамсыздандыруда соларда. Оларда кез келген қарапайым егінші малшыға дейін, тіпті көше сыпырушы қоғамның ең төменгі жігіне дейін мемлекет тарапынан тегін емделеді, тегін оқытылады. Енді осының бәрін ойласаң неден? Олар салықтық жүйені керемет жасақтаған, қаржылық салада, экономика, финансты салада керемет үздік жоғарғы бақылау жүйесін орнатқан. Содан бар, олардың мемлекеттік құрылымы солай. Ашық бәсекеге, өндіріске бәріне рұқсат берген, біздегі сияқты монополия, көлеңкелі бизнес, қылмыстық тірлік деген анау-мынау болмайды. Ал осының бәрі айналып кеп, сол мемлекет ең соңында көркейді. Және адамдардың құқына рұқсат беріп қойды. Былай қарасаң, олар батысты христиандық елдер сияқты болғанмен, анығында сен қай дінді ұстанасың, қай нәсілсің, ақсың ба, қарасың ба, бәріне еркіндік беріп отыр. Енді ойла. Ал енді көп адамдар айтады, ойбай, мұсылман елдерінің бәрі құрған, әйткен, бүйткен, анау, мынау дейді. Мәлім бір тұрғыдан қарасаң, бұл да таразыласады. Осы уақытқа дейін бірде-бір мұсылман мемлекеті демократиялық жүйе орнатылған жоқ. Бірде бір, бәрі диктатура, бәрі монархия, әділ сайлау жоқ, адамды құқық деген атымен болмайды.
Bırak endi kaybır Arap elderi munay men gazga süyönüp, olar dünyadaki en bay memleketlerin sanatına kosulup dur. Bırak olardan tegin jerdin asından kazgan munay men gazının akşası köp bolganı men, olarda jaña ğılım jok, jaña tapkırlık jok, batıstıkı siyakta avadan akşa jasap oturgan jok. Erten munay men gaz tausulsa, nemese erten munay men gaz energiyanın közü bolmaytın bolsa, onda olardın da jaña baratın jeri belgili bol. Yani birinci baylık ilim men bilim bolup otur. Jäne sol ilim bilim arkılı savattı azamattık koğam ornata bilu de bolup otur. Endi jañağı batıstık elder menen dara bileuşi musulman elderin salıştırıp otursak, musulman elderinde en bastı närse ügüt nasihatty sol din tonun jamılgan moldalar arkılı jürgüzdü. Din tonun jamılgan moldalar sol ügüt nasihatty keremet jürgüzüp жаңағы шексіз билеуші құдірет иесі патшаға шартсыз бағынуды дәріптейді. Ал нәтижесінде халық демократияға ұмтылуды қойған, тіпті демократияның не зат екенін білмейді де, ол туралы да ойланбайды. Бізде де сол, бізде де дін тонын жамылып алған, анығында ұлттық қауіпсіздік комитетінің тапсырмасын орындайтындар, Назарбаевты, Тоқаевты қайтесің, ол сенің қызыңа тисті ме, нең бар, бірі кетсе біреуі келеді, оданша сен дұрыстал, мен дұрыстал дейді. Яғни олар ұрлай берсін, олар жырлай берсін, олар қанды қаңтарда қазақтарды қырып тастасын, Жаңаөзенде бейбіт қазақтың бейбіт шерушілеріне оқ атсын, олар бүкіл қазақтың ұлын, құл қызын күң қып қаңғытып жіберсін, олар бүкіл жер әлемдегі зұлымдықты Қазақстанға алып келсін, қазақты мыңсан сектаға бөліп тоздыра берсін. Олар да қақың болмасын, сен өзіңді дұрыстап, қатыныңа дұрыс қара, балаңды дұрыста, қызыңды тәрбиеле, содан бәріміз дұрыс болып кеткенде бірақ күнде жақсы боламыз деген ертегіні айтып отыр. Бұл ертегіні кеше мен мысал келтіріп отырып, өз аудиосымен қойып бердім. Анау атақты TikTok имамдарыңыз соны айтып отыр. Яғни зұлымдыққа көзіңді жұм, өзіңді дұрыста дейді. Адам өзін дұрыстап ешқашан тұтас қоғам дұрысталмайды. Тұтас қоғам әділетшіл азаматтардың айналасына топталудан және зұлымдыққа ашық қарсы күресуден содан барып дұрыс қоғам орналады. Егер біз зұлымдықпен күреспесек, ешқашан ақиқат орнамайды. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам зұлымдықпен күресті ма? Күресті. Мүшриктермен күресті ма? Күресті. Жаратушының, Алланың ақиқатын халыққа жеткізді ма? Жеткізді. Қолында билігі бар, қаруы бар, ақшасы бар. Бүкіл үстемдікті ұстап отырған, бүкіл Меккені билеп отырған Меккенің мүшрик билеушілеріне қарсы күресті. Сен өзіңді дұрыста, мен өзім дұрыстайын, оларда нең бар? Меккенің мүшрик билеушілері жүре берсін. Сен біреусің, мен біреу, екеу болдық, міне дұрысталамыз. Ары қарай содан бүкіл елді сөйтіп дұрыстаймыз деп айтқан жоқ ол кісі. Ол кісі аналардың мүшрик екендігін айтты, Алланың ақиқатын жеткізді. Яғни тіке зұлымдықпен бірінші болып күресті. Шексіз ғаламды, күллі ғаламды жоқтан бар қылған жаратушыға серік қосып, қолдан тастан құдай жасап алушылардың қылмысын ашып тастап, шексіз бір ғана құдірет иесі, ежелден бар мәңгілік теңі жоқ, теңдесі жоқ, оқсасы жоқ, бір ғана жаратушы Аллаға сиынуға адамдар шақырды. Яғни ақиқатқа шақырды. Ол да оларда нең бар? Саған тисті ме? Сенің қызыңа тисті ме? Ұлыңа тисті ме? Нең бар оларда? Алдымен өзіңді дұрыста деп айтқан жоқ. Адамдарға өзіңді дұрыста деумен қатар зұлымдыққа күресуді міндеттеді. Сондықтан мынау дін тонын жамылып алған уағызшылардың мына арамза екібеткей мұнапик шайтани уағыздарына алданбаңыздар. Біз дінге қарсы емеспіз. Алхамдулилла, біз мұсылманбыз. Біз мұсылманбыз. Бірақ дінді желеу етіп Қазақстан ұлттық қауіпсіздік комитетінің уағызын жүргізіп, билеуші қанішерлерге шартсыз бағынуды, мүлгуді және ұйықтауды, аққа жақ болмауды, қараға қарсы болмауды, тек мүлгіп өзіңмен өзің бол, оларда шатағың болмасын деуді. Қазақ халқын жаңағы ақиқат үшін, шындық үшін күреспейтін сондай бір пассив жолға салуды үгіттейтіндердің бәрі лағнет шайтанның әскерлері. Естеріңізге қайталап салайық. Біз дінге қарсы емеспіз. Әлхамдулилла, өзіміз мұсылманбыз. Бірақ НКВД-ның баласы КГБ болса, КГБ-ның аузынан түскен ұлы тиенбі. Ал жаңағы аталмыш уағызшылар, аталмыш
u ağız айтатындар, u ağız атындар, уағыз айтатындардың әсіресе соның ішінде жұлдыз болып, ішкі саясат, ұлттық қауіпсіздік алып, жаңа қызыл кілем жайып күтіп алып, облыс-облыстарда, үлкен орталықтарда, телеарналарда сахна жасап беріп сөйлететін солардың барлығы кембінің шайтандары. Ал лағынеті кембінің арғы тегі НКВД, қазақтың алаш арыстарын қынадай қырған қазақты анау аштықтан бұрын 14 миллион кезінде 3 жыл аштықтан кейін 2,5 миллион азғантай халыққа айналдырып қойған 12 миллионнан артық халқымыздың көзін жойып Орта Азиядағы ең үлкен ең мықты қуатты қауымнан бізді ең әлсіз қауымға айналдырып қойған сол НКВД болса сол НКВД-нің мұрагерлерінің бүгінгі иті болып жүргендер мына қазақтың ашарықтығы мен қақысы жоқ қақысы тапталып жатқан мен қақысы жоқ мыңсан сектаға жіктел әдейі қолдан жіктеп жатқан мен қақысы жоқ бүкіл қазақты тентіретіп жіберген мен қақысы жоқ қазақтың жастарын қанды қасап қырғын жасаған мен қақысы жоқ тек өзіңді дұрыста тек бағын ода нең бар дейтін бұндай мұнафиқ шайтандарға сіздер тәтті тіліне бола алдансаңыздар ендеше дәджалдың құдай беріп қойған дәджалдың мүмкіндіктеріне жасаған сиқырларына еріп дәджалдың артынан тозаққа секіретін ғафлетте қалған надандардан не айырмаларыңыз бар мына сумрайлар дінді жамылып алып өздері мінгендері жиіп алғандары бәленбай коттедж алматы астана шымкент бүкіл облыс орталықта үйлері бар дубайда ыстамбұлда керемет қалаларда үйлері бар бәленбай тоқалы бар сен құдзеңді құшақта бір қатын ала алмай жүргенде бұлар бәленбай тоқалына бәленбай жылжымайтын мүлік алып беретін жүз мәрте қажылыққа қиналмай жасауға қажылыққа баруға қымбат ұшақтарменен қымбат қонақ үйлерді пайдаланып оған ойланбай ақша шашатын бұл сұмырайлар жайден жай уағызшы емес оларды аталмыш кәсіпкерлер қаржыландырып жүрген ол кәсіпкерлердің өзі биліктің тендерін ұтып алатын бандит қарақшылар яғни біздің зұлым биліктің жақтастары олардың ит аяғынан жуын түшетіндер көзіңді аш қазақ ақиқатқа көзіңді жеткіз иса пайғамбар рим империясына қарсы күресті мұса пайғамбар перғауынға қарсы күресті Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи уассалам Меккенің мүшріктеріне қарсы күресті. Билеуші табына қарсы күресті. Сол кезде билеуші тап мүшріктер болады. Демек, Алланың жіберген пайғамбарларының барлығы ақиқат үшін күресті. Яғни, оппозициялық жолда болды. Сондықтан мынау шүкір байлыққа, көмпістікке, арсыздыққа, көзді жұмып, барлық зұлымдыққа тек көрмеске сал, естімеске сал дейтіндерге еруші болмаңыздар. Олар Дәджалдың кіші белгілері бар нағыз шайтандар. Ал сіздер Дәджалдың артынан ілесуші ғафлетте қалушылардан болмаңыздар. Ақиқат қашанда ақиқат. Алла шыншылдарды, ақиқатшылдарды ұнатады. Сондықтан Алланың жіберген пайғамбарларының дені ақиқат үшін оппозициялық жолда күресті. Ең құдіретті деген империялармен күресті. Ендеше сіз пайғамбарлардың жолымен неге жүрмейсіз? Неге аққа жақ болмайсыз? Неге мына зұлым билікпен күреспейсіз? Аман сау болыңыздар, құрметпен Серік Жанбіләшұлы, Флорида штатынан.